Семиде соңғы 9 жылда болмаған толассыз жаңбыр жауып салдары бірнеше сағатқа созылған кептеліске алып келді. Ал қатты жел бірнеше ғимараттың шатырларын ұшырып әкетті. Сонымен қатар бірнеше аудан жарықсыз қалды. Бұл туралы Семей әкімдігі мәлімдеді. Мамандар бір сағат бойы үздіксіз жауған нөсер жауын бір айлық мөлшерден асып кеткендігін айтады. Коммуналдық қызметкерлер бір түнде 7000 текше метрден астам су сорды. Тазарту жұмыстары әлі де жалғасып жатыр.